Бұл кісілердің барын ортаға шығарсаған ене сыймай қаламыз. Сондықтан отырып сөйлей берейік, нағашылар. Сіздерді мен бөлек көрсеген деп тұрсам, осы кісілермен бірге сөйлей деген сіздер мүмкін. Екі жағада сені құрметті болсын. Екені бақытты болсын. Өмір жастар ұзақ болсын. Күткен босағалары берік болсын. Керегелері керек болсын. Аспандар ашық, замандар тыныш заман болсын. Әр уақытта аман есенде осы жақында кездесе берейік. Жасыл құрметті болсын. Әр уақытта Здесь вообще много фанчтов и класс, сейчас бахт рост. И буду еще рост, а дай ему все. Вот она там вернулась, даст этот вопрос. Сейчас бахт рост. Вот мы за то, я? А, босан, сэр, жена, екранка, кайтадан, назар отарып қойыңыздар, сіздер үшін көрсетуге лайық деп тапқан тағы да бір бейнероликті әзірлеп қойған едік. Мінекей, кеше ғана іңгәлаған сәбиің есі кіріп ізіңе ілесіп жүр. Жұрт қатарына қосылып жұмсағаныңа жарап қалды. Уақыт қалай жылдам өтеп десеңші. Бірақ сен үшін ол әлі нәресте сияқты. Міне, бар қиындық осында. Кейбір отбасылар бала тәрбиесінде бейқам. Бақытсыздықта бастап жатқан зұлымдықтар сенің үйіңді де айналып өтпей ме деп қорқам. Сынған бұтақтың қисық бітуіне жол берме. Саған екінші мүмкіндік берілмейді. Әуелі балаң сен туралы не ойлайды? Екеуің қаншалықты жақынсыңдар? Өмірлік бағытын дұрыс таңдай алды ма? Ол неге қызығады? Нені ұнатпайды? Достары қандай? Бос уақытын қалай өткізеді? Ең алдымен балаңның теледидармен және ғаламтормен жалғыз қалмауын қадағала. Оларға уәде берсең орында, сертіңе берік бол. Аманатшылдыққа тәрбиелейсің. Ешқашан оларды алдама. Бойынан жаман қасиеттер көрсең, шара қолдан. Есіңде болсын. Балаңа жылы сөзбен ақыл айтпасаң, күшпен жазалауға хақың жоқ. Ешқашан балаңды жаман теңеулермен сөкпе. Үнемі олар үшін тіле. Әке шешенің тілегі қайтарылмайды. Бала жетістікке жетсе, артынша сыйлық бер. Олардың жүрегін жаулай алмасаң, сөзіңді өткізе алмайсың. Балалардың көзінше өз ара ұрыспаңдар. Есіңде болсын, балаларыңның көзі сенде. Сен жақсы деп есептеген нәрсе, олар үшін де жақсы. Сондықтан әуелі өзіңді түзе. Оларды кешке үйден шығармауға тырыс. Өйткені кешке шайтандар таралады. Бетінен ұрма, қандай шара қолдансаң да жанашырлығын байқалып тұрсын. Балаңды шешім қабылдап, пікірін еркін білдіруге үйрет. Қазірден намазға бұйыр, әрі төсектерін бөлекте. Намаз адамды барлық арсыздық пен жамандықтан тыяды. Балаларыңның арасында әділ бол. Оның санасын Құранмен нұрландыр.
баласына Құран үйретіп, салихалы тәрбие берген атана жәннатта нұрдан тәж киет. Баланың киімінің бүтін қарынның тоқ болуы тағылымды тәрбиенің өлшемі емес. Ұмытпа, сен тербеткен бесік ертең елді тербетуі мүмкін. Пайғамбар, оған Алланың игілігімен сәлемі болсын. Әкенің баласы үшін жақсы тәрбие беруден артық сыйы жоқ деген. Керемет сыйлықтар алып кепті, қонақтарымыз үйіне ұстай кетсін деп. Енді бұны таратып бере сағаннан оңайы жоқ әрине, бірақ еңбекпен алған дүниенің қадірі болады. Сондықтан бір ойын, ойынан ойшақ десек ортада толып тұр, одан да сұрақ жауап жасырайық сіздерге. Соны тапқан адамға мен бәйгі беріп отырайын. Тәнеке, сонымен мынандай бір жұмбақ. Көп қарны бар, бір аузы бар. Ол не? Таққан адамға сыйлық беріп. Керемет дүниелер тұр мына жерде мұсылман қорғаны дейді мінекей. Не бір әтір, не бір... Иә, мынау бет орамал дейсіз бе? Үлкен орамал дейсіз бе? Қане, көп қарны бар, бір аузы бар. Ол не, кім біледі? Жоқ. Бәрінің бір аттары бар ғой. Ау! Бұта баған дейді. Негізі сіз жобаға келіп тұрсыз. Ол бұта баған демес бірақ. Кашелек? Кашелектің де бірақ қарыны бар ғой? Ха, негізі, е, бірақ бірнеше қалтасы бар кашелекте болады. Бірақ енді біздің халық оны кашелек деп айтпапты. Ол кәдімгі ағайындар өзім айта салайын, ол үй екен кәдімгі. Бір есіктен кіре деген бірнеше комнаталары бар. Байқасаңыздар, жұмбақ деген бір нәрсені нақты бермейді. Сәл бұл жерде ұшқырлық, ойдың тапқырлық керек. Сондықтан екінші жұмбаққа әзір болыңыздар, ал енді мынандай. Баласының саны жоқ, ал өзінің жаны жоқ. Ол не? Баласының саны жоқ, ал өзінің жаны жоқ. Ой. Бесік. Жоқ. Жоқ. Баласының саны көп, ал өзінің жаны жоқ. Бесікке ары кетсе 10 бала жатар еді. Бұл көп деп тұр ғой. Сіздер білесіздер оны. Қазір айтсам, о деп таңғаласыздар. Қойыңыз, телевизор емес. Ау? Жоқ, роддом емес. Ау? Неше? Қазір. Тоғызар екен. Екі әріпті ашып беріңіз енді. Иә. Үйден басталады. Инкубатор бәрекелді. Дұрыс айтады, ол инкубатор еді. Қайда алғаш жеңімпазға сыйлық тапады. Енді жұмыртқа дедіңіз, ол тура жауап емес, ол инкубатор еді. Бәрекелді, жүлдеңіз құтты болсын. Ал енді мынандай жұмбақ. Жеген сайын жылатады, ол не? Жоқ, біраз емес ол. Жоқ. Жеген сайын жылатады. Кім айтады? Жоқ. Пияз демес. Жылатады, жылатады. Жұбатса жасырмайтын еді көрді. Жоқ. Банк? Мүмкін пәре шығар. Жоқ. Мен подсказкасын беріп тұрсам да, сіздер таппадыңыздар ба, балалар жақсы біледі деп. Жоқ. Таяқ бәрекелді мінекей. Жеңімпаз табылды. Ол таяқ еді. Кәнекей сыйлық апарып беріңіздер.
Ол жеген сайын жылататын нәрсе кәдімгі тая. Бәрекелді. Шілде құтты болсын. Ал енді мынандай жүн бар. Бір жігіт бір қызды жақсы көреді. Бірақ қыз өтті. Не сыйлады? Айна. Айна бересің, айналайын деп құлай кететін қыз көрмеппін өзіме. Ай, бәрекелді. Дұрыс жауап табылды, ол көзілдірік. Мінекей, нағашыларға сыйлық. Бірнешеу қолыңызға алыңыз. Бірнешеу қолыңызға алыңыз. Анау төрде отыр нағашылар. Ал енді тағы да мынандай бір жұмба. Қашан қуады, ұзап қашан ол не? Көлеңке? Жоқ. Қашан қуады, ұзап қашан. Жоқ. Сіздерді кредитап қазы қатқан сол дейді. Не айтсақты бірақ бақ кемейлей бердіңіз? Иә, келеді негіз бірақ. Бірақ бағы емес ол. Қашсаң қуат, құсаң қашат. Жоқ, бөлінбейміз. Ей, бәрекет ол кәнден күшіктім айтты. Кәнден күшіктім. Сыйлықты, ағарттыңыз. Енді тағы да бір жұба жасыра салайын, досындар ғой. Арасында өз бойынан тұрайын. Мына ортадан ең оңай ойын осы жұмбақ бізге қарай. Иә, секем. Сіз басқа біреуден шатыстырып кетіп баратыз ғой деймін. Хан, жүлде құтты болсын ағайындар. Бала сүйсең жаныңда таң атады, сәбисіздің жазылмас жаратады. Жақсы бала досжанды сүйсіндіріп, жаман бала жауыңа талатады. Алып күлікте жылаптатар, жақсы бала алысты жақындатып, жаман бала достанда жырақтатар. Бала өздірсең өмірінің сол тірегі, байқалмайды балаңның олқы жері. Жақсы бала жоқтатпай жоқтығында, жаман бала тірідей өлтіреді. Баласызда күн нұрсыз жылдар мұнар. Өзге мұран тайғанақ шыңдан бұлар. Жаман бала төбеңнен жай түсіріп, жақсы бала жасартып нұрландырар. Бұл айтпақшы дүниеде баланың қуанышын тойын көргеннен артық бақыт шығар ине. Осындай үлкен тойдың, осындай ұлы тойдың үстінде ең бір қадірменді қонақтар болады. Ол кісілер әрине құдалар. Рахман, Дәулет, Әділ, Мұқан, Мақан, Ержан атты жаңа құдаларға сөздің кезегін ұсынамыз. Құдаларды көрдеміз дейтінен. Ал жаңа, құлдықты құтты болсын, көрдектерізге бізде атымыз қосмаңыз, құшыдарда көр болсын, ажаман балқыз бақытты болсын, атман ере берсін, тек жақыт бейін. Қалған құдалар қосыламыз деп жатыр. Рахмет құдалар, айтқандарыңыз келсін. Анау арақсыз тойдың бір жақсы жері, мұндағы айтылған дұға тілектер қабыл болуы ықтималдығы өте жоғары, себебі бұндай дастарханда періштелер жүреді екен ағайындар. Періштелер біздің айтқан сөзімізді Алла тағалаға жеткізеді екен. Енді үйлену тойының куәсі болып отырмыз. Мынау халқымыз айтады, ер адам дейді, анасына дауысын, әйеліне қолын көтерген күні еркек атынан ажырайды дейді. Және дініміздің тағылымы бізге мынандай сөзді үйретеді. Ер мен әйел көз бен қол сияқты болу керек. Қашан қол ауырса дейді, көзден жас шығады. Ал қашан көзден жас шықса, қол оны сүртеді дейді. Дәл сондай қарым қатынаспен жастар жақсы ғұмыр кешсін деп, сол жастарға ғибрат болар тамаша бір роликтер дайындағанбыз. Қазір соны көрсетеміз. Оның алдында тек қана құдаларды сөйлетпей, құдағиларымыз да бар екен арамызда бір екі. Сол кісілердің ақ тілегін тыңдап алсақ. Ал Нәзира бұрын құдаша елдің енді құдағи болсын. Жақсы құттан бұрын күйеу болған елдің енді құдағы болсын. Бұдан құлағыңыз ұзақтан сөйтірсін. Елсіз бақыты болсын. Сіздің зәрі менің басын үлкен
Бәрекелді. Ал құдалар, құдағилар, сіздердің сөздеріңізден кейін мына бір бейнероликке қазақтанайын. Құран. Бұл Алланың сөзі. Сырға толы сандық. Бақ тегілген егістік. Ақиқаттың теңізі мен сауаптардың өзені. Даналықтың бұлағы. Ғылымның атасы. Бұл сөздердің төресі. Құлшылықтың кемесі. Ендеше бұл аса мейірімді, ерекше рахымды болған Алланың сөзі емей. Кімнің сөзі? Құран. Құран сені жоқтан бар еткен ұлы жаратушының саған жіберген хаты. Білімдердің қайнары, берекенің өзегі. Мұсылманның қорғаны, даналықтың орманы. Имандыға тура жол, жүректердің шипасы. Құран. Құран. Шипа? Және кешірім. Және кешірім. Құран адамзат баласының жүрегіне тыныштық сыйлайтын. Бұл дүниеде және ахиретте азаптан аман болуына кепілдік беретін жер бетіндегі жалғыз кітап. Құран мұсылманға сүйінші. Құранды ашқанда сенің жүрегің ашылады. Сенімің артады, иманың күшейеді. Ей Алланың құлы! Ей Алланың құлы! Құран оқымағаныңа қанша болды? Құран оқымағаныңа қанша болды? Құран. Алла бұл кітапты сүрді тұру үшін сүрген жоқ. Сүрді тұру үшін сүрген жоқ. Құран деген мұны кітап. Бұл Алланың сөзі. Бұдан алыстасаң Алладан алыстайсың. Бұл сенің өмір жолындағы ең маңызды құнды азығың. Сенің Құранға деген қарым-қатынасың қандай? Құранның саған деген қарым-қатынасы қандай? Құран сенің қияметтегі ұлы шапағатшың. Құранда 30 аяттан тұратын бір сүре бар. Қияметте сол сүрені оқыған адамға ол бүкіл күнәлары кешіріліп, жәннатқа кіріп кеткенше шапағат етуін тоқтатпайды. Сен Құранды әлі ашпадың ба? Әй мұсылман, сіздің үйде Алланың сөзі жоқ па? Құран оқылған үйге шайтандар жоламайды. Құран. Сен Құран жатқа білесің бе? Жүрегіңді Құранмен толтыр. Тазарсын, нұрлансын. Пайғамбарымыз саллаллаху алейхи уассалам жүрегінде Құраны жоқ адам қираған үй сияқты деген. Қираған үй сияқты деген. Құран. Құранда қиямет туралы аяттар келген кезде мұсылман жыласын. Ал егер жыламаса, жыламайтын болған үшін жыласын. Құран. Құранды меңгерген адам ақ пен қараны күндізді түннен ажыратқандай ажыратады. Құран. Абдулла ибн Аббас, егер кім дегім өзінің Алла алдындағы дәрежесін білгісі келсе, Құранға деген қарым-қатынасына қарасын деген. Бала шағасына Құранды үйреткен ата-ана жәннатта нұрдан тәж киеді. Әлемде ең көп оқылатын, ең көп таралған Алла Тағала бүкіл кемшілік пен қатеден аман еткен жалғыз мұжиза. Құран. Құран оқумен жүректер тыныштық табады. Пайғамбарымыз саллаллаху алейхи уассалам, сендердің ең жақсыларың Құранды үйреніп, оны басқаларға үйреткен.
сені чүп-чүпмен жаратты қайындар. Зайыптылар бір-бірінің ажарына көрік қосып тұруға міндетті екен. Екіншіден, киім адамды қардан, жаңбырдан қорғайтын сыртындағы панасы екен. Сол секілді өмірдің ыстық суықтарында бір-біріне пана болуға міндетті екен. Үшіншіден, киім адамның айыбын жасырады екен. Сіздің денеңіздің бір мінін болмаса ұятты жеріңізді киімнің астынан ешкім көре алмайды. Төртіншіден, ешқандай адамға бұл өмірде өзінің үстіндегі киімнен жақын тұратын нәрсе болмайды екен. Дәл сол сияқты қарым-қатынаста, дәл сол сияқты махаббатта жастар өмір кешуге тағы да міндетті екен. Сол тілек жастарға жұғысты болсын. Пайғамбар саллаллаху алейхи уассалам мен Хадиша анамыздай, Әли мен Фатима анамыздай керемет елге үлгі жұптардан болсын дейміз. Қазір енді құдалардың тізімі бұнымен Алдарбек, Қадырқұл, Оразбай, Зұлфықар, Ділдәбек, Бекнұр атты құдалар құдағиларымен ортамызға шақырылып отыр екен кәнеке. Сіздер қайдасыздар?
Хауа ананы жаратты дейді. Сол кезде Адам ата тұрып, қараса қасында бір керемет жаратылысы отыр. Тағырқан, сен кімсің деп сұрайды. Сол кезде ол кісі, мен Хауамын деп жауап береді. Осыны естігенде Адам ата өте қатты қуанып кетті дейді. Не үшін қуанды? Хауа деген сөздің мағынасы не? Кім айтады? Үлкен сыйлық береміз. Бірден үш сыйлықты бірден ұстап жібереміз қолдарыңызға. Ау! Тірі заттан жоқ. Ондай емес. Хауамын дегенде Адам ата қатты қуанып кетті. Хауа. Бұл сөздің мағынасы бар екен сүйіктер. Жоқ. Ол Хауа деген мысалға, домалақ ана деген сияқты, олжан ана деген сияқты. Есімі ғой өзінің, бірақ мағынасы бар. Айта берейін ба? Хауа деген сөз, мен сенің жаныңа тыныштық сыйлаушымын, мен саған рахат сыйлаушымын деген мағына екен. Кім жек көріп қасына өзіне рахат сыйлаушын бір жаратылысты Алла тағала беріп қойса, сол үшін Адам ата қуанды дейді. Оказывается, әйелдердің бәрі өзінің күйеуіне рахат сыйлаушы екен да, сөйтсек. Бір ролик көрсетейік деп жатырмыз сіздерге. Тура орыс тақырыбын қамтиды, қазір тамашалаңыздар. Және бір сұрақ қоя салайын енді, бір жеңімпаз тауып алайық. Адам атаны, Хауа-ананы Алла тағала қай қабырғасынан жаратты? Соны білген адамға сыйлық бар. Оң қабырғасынан, сол қабырғасынан, сол деп айтқандар қолын көтерсінші. Міне, серік мынаның бәріне сыйлық апарып беріңіз, мына кісілерді. Мына жақты да қарап қой. Себебі не? Себебін тапқан адамға тағы да сыйлық береміз. Себебін тапқан адамға. Бәрекелді жүрегіне жақын жерден жаратты. Оны жан жүрегімен жақсы көрсін деп жаратты Алла тағала. Кім айтты жүрекпен деп қол көтерсін? Мінекей, бір. Бір, екі, үш адам айтты. Енді үш сыйлық ап. Әй, болашақ жар, аяулы ана. Бақыттың кілтін сұрасаң, құлақ сал. Күйеуіңнің көзінше үнемі әсем киін. Ол үшін ғана хош істенуді әдетке айналдыр. Әрдайым күйеуіңнің сүйікті тамағын дайындауға тырыс. Оның ұйықтайтын уақыты мен тамақ ішетін уақытына сақ бол. Оның кемшіліктерін басқа ортада жасыр. Ол үйге қуанып келсе, қамығып қарсы алма. Ал қамығып келсе, қабақ ашылғанша қарайлап сөйлес. Қанша дүние тауып келсе де, шүкіршілік етуші бол. Босағаның беріктігі қанағаттан баста олады. Үйден шықсаң, оның рұқсатын ал, немесе оған ескерт. Сенің сұлулығыңды көруге ең лайықты адам күйеуің болғандықтан, көшеде ашық киінуден өзіңді тый. Күйеуіңді разы ететін амал, саған құлшылық болып жазылатынын естен шығарма. Ол сені шақырса, қазанның басында тұрсаң да бас тартпауың керек. Ол үйде жоқ кезде дүние мүлкіне аманат деп қара. Үйге қонақ шақыратын болсаң, еріңмен кеңес. Күйеуін орынсыз ренжіткен әйел, оны разы етпейінше, Алла ол әйелден разы болмайды. Араларындағы сырды сақта. Әр алыптың артында әйел тұрады деген бабалар. Ол бар тапқаным бала шағама бұйырса деп жүргенін ұмытпа. Балаларыңның көзінше әкесін құрметтеп, өзі жоқта тек жақсы қасиеттерін айт. Күйеуін тыңдатқысы келген әйел оның айтқанын істесін деген. Мен ешқашан сенің жақсын көрген емеспін деп айтушы болма. Еркек үйіне асықса,
әйелінің жақсы адам екенін білеміз. Ерінің қабағына қараған әйел Алланың назарына ілінеді. Аллах елшісі оған Аллахтың игілігімен сәлемі болсын. Егер әйел бес уақыт намазын оқса, Рамазандағы оразасын ұстап, намысын қорғап, күйеуіне бағынатын болса, жәннатқа қалаған есігінен кіреді деп айтты.